Сәлем, достар, сіздермен бірге кино айтушы. Мен бүгін сіздерге 2018 жылы шыққан трейлер жанрындағы Гипопотам фильмінің қысқаша сюжетін баяндап беретін боламын. Бейне басталмас бұрын каналға жазылып лайк басып кетіңізші. Бұл сіздер үшін бірнеше секундтық әс, ал біз үшін үлкен қолдау. Ендеше кеттік. Алғашқы кадрда қыздың өз-өзіне жертөледе келгенін көреміз. Ол өзінің кім екенін мұнда қалай тап болғанын білмейді. Бұл аздай оның екі аяғы сынған және басы жаралы. Өзін Томас деп таныстырған еркек оның есімі Руби екенін айтады. Оған 25 жас, отбасындағы жалғыз бала, заң факультетінде оқыған және әлі күнге дейін қараңғылықтан қорқады. Томас оны ұрлап кеткен және қыз оған ғашық болып қалғанша осында ұстап отырмақ. Жігіт қағидаларды түсіндіре кетеді, күніне оны 3 рет тамақтандырады, ауырсынуды басатын дәрілермен қатар жүктілікке қарсы дәрілерді беріп отырады. Сонымен қатар оған 2 күн сайын жуынуға көмектесіп, әжетханаға шығуға көмектесіп отырады, өйткені Руби сынған аяқтары мен өзі қажеттіліктерін өтеуге қауқарсыз. Жарық таңғы 7-те жанып кешкі 11-де өшетін болады. Жақын жердегі елді мекен бұл жерден 10 мильдей жерде алыс, демек қыз көмек шақырып не қашып кете алмайды. Руби ештеңені түсіне алар емес. Қолына өз аты жазылған браслетті көреді, бірақ есіне ештеңе келмейді. Ол ұстаған таблетканы қабылдаудан бас тартады, бірақ Томас қабылдамасаң өзіңе нашар болады деп кетіп қалады. Жігіттен ешқандай ақпаратты шығара алмады, бірақ ондағы қыздың сөмкесі тиісусіз тұр. Жалғыз қалғанда сүйрелеңдеп сөмкесіне жетіп ішін ақтара бастайды, ол жерден өзінің жүргізушілік куәлігі мен теннис добын тауып алды. Жігіттің келе жатқанын естіп дереу өз орнына қайта оралады. Томасқа қандай да бір іс-әрекет жасағанын білдіріп қоймас үшін түсіп қалған теннис добын тығып қояды. Томас оған қозғалушы болма, әйтпесе денсаулығыңа орны толмас зиян алып келуің мүмкін деп кеңес береді. Жігіттен не болып жатқанын білуге тырысуда, Томас өз кезегінде «Мен сені бұл жерде маған ғашық болғанша ұстап отыратын боламын» деп тағы да ескертеді. Жүктілікке қарсы дәріні мен өз қажеттіліктеріме сені пайдалану үшін емес, керісінше сенің менструалды циклыңды тоқтату үшін бердім дейді. Қыздың мені ұрлап кеткенше мен сені жек көрдім бе деген сұрағына Томас агрессивті жауап береді. Жігіттің аяқ дыбысын ести салысымен әйнекті сындырып сынығын аяғына тығып қояды. Уақыт өтуде Томас бөлмедегі тазалықты сақтап Рубиге «Сен ешқайда қашып кете алмайсың» деп ескертумен болды. Осылай күндерден күндер өте берді. Бір күні Руби өзін ұрлап кеткен адамға сұрақ қояды. «Егер мен сені жақсы көре алмасам не болады? Махаббат бұлай болмайды ғой» деп өзін Томаспен жақсы ұстауға тырысуда оның қырағылығын жою үшін. Бірақ сонда да жауап ала алмады. Есесіне Томас қалаған нәрсеңді алып келемін деп уәде береді. Қыз одеял, кітап және жастық керек екенін айтады. Өзінің керектілігін алып кітап оқи бастаған Руби бұны алдын оқыған түсінеді. Томас бұл сенің сүйікті кітабың деп ұрлап кетпес алдын жақсылап дайындалғанын айтады. Қыз мұнда түскенше өзін ататын қызыл шайтты алып келеді. Өміріндегі бұрынғы сүйікті заттар қыздың естеліктерінің қайта оралуына себепкер болатынына сенімді. Кітапты оқып отырып әйнек арқылы ол жасырылған сөзді тауып алады. Оған сенуші болма. Осы кезде қыз өзіне дейін бұл жерде басқалардың болғанын түсінеді. Онымен бірге болған алғашқы кешкі аста Томастан бұл туралы тікелей сұрайды, бірақ жігіт «Сен мендегі жалғызсың, сенен басқа ешкім болмаған» деп жауап қатады. Келесі жұмбақтың шешімін тауып осы сөздерді жазған, көптеген пайдаланылған сіріңкелерді тауып алады. Келесі кешкі аста қыз өзінің мінезі үшін кешірім сұрап, романтикалық атмосфера үшін майшамды жағуды өтінеді. Жігіттің назарын аударту үшін оған өзін бір түстен арыла алмай қойғанын айтады. Түсінде ол үнемі суға батып бара жатады, бірақ соңғы сәтте біреу оны шығарып алады. Томас оның әңгімесін тыңдап отырғанында байқатпай сіріңкені алып алады. Жалғыз қалған кезде аяғындағы таңғышты шешіп, аяғында ешқандай жарақаттың жоғын көріп, ұрлап кетушісіне білдірмей алғашқы қадамдарын жасауға кіріседі. Қандай да бір сәтте қызға дәрігердің оған укол тығып, ұйықтатып тастағаны елестеп кетеді. Руби түсіне алар емес. Бұл естелік ме, әлде жай өзінің қиялы ма? Түнімен жұмбақтың шешімін табуға тырысып өзінің физикалық күшін ретке келтірумен болды, бірақ Томасқа өзінің оңала бастағанын білдіре қойған жоқ. Бұл жолдауды кім қалдырғаны белгісіз болса да, ол оған өтірікті жасауға кеңес берген. Руби де оның кеңесіне құлақ асып лайықты сәттің туарын күтумен болды. Бір күні Томас қызға ерекше тамақ дайындайды. Тамақтың дәмін татқан қыздың есіне өткен шағында қалай бір еркекпен ресторанда отырып осы дәмді татқаны және уақытты көңілді өткізгені түседі. Томас дәл осы сол еркектің өзі болғанын, олардың кездесі бақытты болғанын айтып қалады.
бірақ Руби бұл естеліктерінің шынайы екеніне сенімді емес. Терезенің кішкене тесігінен сыртқа назарын салған Руби расменде өзінің адам тұрмас жерде екенін, ал айналасының бәрі су екенін түсінеді. Күні бойы кітап оқып, сурет салып, Томаспен әңгімелесумен болды. Осылай Томас ұйықтап қалған кезде Руби шертеледен шығуға тырысып көреді. Бірақ қыз үлгере алмай қалып, Томас оянып кетті. Әшім пысып кеткесін есіктің сыртында не бар екенін білгін келді де бақталады. Романтикалық атмосфера үшін Томас баяу музыка қосып Рубиді биге шақырады. Естеліктеріне үңілген қыз бір жігітпен билегенін, Рубидің жігіті болғанына қарамастан, бір-біріне сезімдерін білдіргенін көреді. Қыз шындықтың не өтіріктің қайсы екенін ажырата алмай шатасып кетті. Қызға деген сенімділігін көрсету үшін Томас оған жарық пен музыканы басқаруға арналған пультті береді. Руби жігіт үшін билейін деп шешіп, істері жақындасуға келгенде Рубидің есіне тағы да естеліктер оралады. Естеліктерінің толық нұсқасын құрастыруға Томас көмектеседі. Сол кеште өзінің досымен барда отырғанда жігіт оған сұрақ қояды, неге біздің арамызда жақындасу болмады деп. Жігіттің сұрағына әзілмен жауап қайтқаннан кейін екеуі үйлеріне масайрап қайтқан. Ал оны уайымдап қоңырау шалып жатқан жігіті Томастың қоңырауларына жауап қатпаған. Досы Рубиді үйіне дейін шығарып салғанда қыздың бас тартқанына қарамастан, күшпен жігіт өз қалағанына жетеді. Бұл уақытта Томасы жолдасы Роб Рубидің үйіне жеткізіп тастайды. Ішке кірген Томас көрген көрінісіне шыдай алмай, Рубиді зорлап тастаған жігітті ашумен өлтіріп тастайды. Және ол алған соққылардан Рубидің жадын жоғалтып алғанын түсінеді. Осы кезде Томас қызды өзімен бірге алып кетейін деп шешеді. Досына бұл туралы полицейге хабарламауға көндіріп, Рубаларды солтүстікке қарай апарып тастайды. Мұнда Руби жартылай ғана есінде болып, не болып жатқанын толық ұғына алмаған. Сол кезде Рубиді қайықпен аралға келіп, жартылай тасталған фирманы табады. Қызды жертөледе ұстап, оның естеліктерін қайта қалпына келтіргісі келген, не жаңа естеліктер құрғысы келген. Томас оның жадын жоғалтып алуы туралы барлық керекті ақпараттарды оқып, егер Руби ұзақ ұйықтайтын болса, тағы да есін жоғалтып алатынын түсінеді. Ол кезде бәрін қайтадан бастауға тура келетін болады. Қыздың жадын қайта қалпына келтіру үшін бір тәсіл ойлап тауып, оның алдында неше түрлі сценарийлер құрады. Тіпті ол дәрігер ретінде де ойнап көреді, жертөлені палаткаға айналдырып. Ал қазір ол оның аяқтары сынғанына сендіруге тырысқан ұрлаушының рөлін ойнауда. Ақыры оның мақсаты орындалып, Руби өзінің жадын қайта қайтарды, енді жігіт бақытты. Руби де бақытты көрінген, мұнда тек екеу ғана болғандықтан Рубидің оған деген сезімі пайда бола бастаған секілді еді. Бірақ Томас ұйықтап жатқан кезде Руби тығып қойған әйнектің сынығын алып шығады. Өзінің естеліктерінің шынайылығына сенімді болмаған қыз Томасты психопат деп ойлап, оған сынықпен тоқтаусыз жарақат салып сыртқа қашып шығады. Қайыққа қарай жүгіріп жеткенде әлсіздіктен есінен жоғалтып алады. Оған тағы да қалай суға жаймен батып бара жатқан қорқынышты түсі кіреді. Соңғы сценада біз тағы да Рубидің сол жертөледе оянғанын көреміз. Бұл жолғы жертөле палата кейпінде, ал алдында дәрігердің униформасында Томас. Рубиге отаның сәтті өткенін, алайда ол жадын жоғалтып алғанын хабарлайды. Кетер алдын сіздің есіңізге келгеніңіз туралы жігітіңізге хабарлаймыз деп кетіп қалады. Бүгінге осы. Егер осындай видеоларды жиі көріңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.